Аптадан ақпар күткен ағайын армысыздар. Назарларыңызда шарайына ақпараттар қызметі. Студияда Әсел Сәбитова. Дүйсенбінің басты жаңалықтарын сараласақ. Екі күнгі көктайғақ жолды құрсаулап қақтығысты көбейтті. Екпе алдымен медицина қызметкерлеріне және 60 жастан асқандарға. Су қоймаларында суға түсіп діни рәсім жасауға тыйым салынды. 30 жол көлік оқиғасы тіркелді. Қарағанды облысында демалыс күндері ауа райының қолайсыздығына орай жолдар жиі жабылды. Соған қарамастан бірнеше жол көлік қақтығыстары орын алған. Көлік біткеннің жолын көрмеген көктайғақтың салдары турасында. Вот на ровном месте. Вот. Сносит, вот. Просто ветром уносит. Смотри. Елка, забор хотел сюда. Қыс ортасындағы ауа райының күрт жылынуы облыс тұрғындарын аса қуантпады. Қатты ызғарлы жел, қар аралас жаңбыр, әсіресе жолдарда пайда болған көктайға қала тұрғындарын алыс жолға шықпай, төтенше жағдайлар департаменті мәліметтерін қадағалауға мәжбүр етті. Жолдардың бір ашылып, бір жабылуы қақтығыстар қатарын арттырды. Что происходит? КамАЗ. Уходил, видать, от удара, снес свою машину. Пятнашка тоже капец, просто нету машины. Қарағанды мен Теміртау арасындағы жолда 8 көліктің қатысуымен жол көлік оқиғасы орын алды. Көлік құралдарының соқтығысуына көктайғақ пен бұрқасын себеп болды, деп хабарлайды Қарағанды облысы полиция департаментінің баспасөз қызметі. Алматы-Екатеринбург тас жолының 1044 шақырымында жаппай жол апаты болды. Сенбі күні таңертең кей жерлерде қар аралас жаңбыр жауып, желдің қатты екпіні сезілді. Көктайғақ пен жолдың нашар көрінуі жүргізушілерді тоқтатпай, бірқатары жолға шықты. Сол күні сағат 10:30 шамасында Лиаз автобус облысының жүргізушісі Абай қаласы мен Вольный ауылы аралығындағы автожолмен жүріп келе жатып, көктайғақ пен қатты екпінді жел жағдайында көлік тізгінін басқара алмай, кюветке шығып, кейін оң жаққа аударылып кеткен. Зардап шеккендер жоқ. Жалпы соңғы 2 күннің ішінде 30 жол көлік оқиғасы орын алып, 2 адам зардап шекті. 16 қаңтарда олардың біреуі Пришахтинск автобекетіндегі, екіншісі Саран тас жолындағы ауруханаға түсті. Бүгін таңертең 8 өңірде ауа райының қолайсыздығына байланысты 1-ші және 2-ші ауысымдағы 0-ші және 11-ші сынып аралығындағы оқушылары үшін сабақтар қашықтықтан оқыту форматына ауыстырылады деген хабарлама келіп түсті. Өткен демалыс күндері 15-16 қаңтарда Қарағанды облысы төтенше жағдай департамент бөлімшелері 24 рет жолға шықты. Өрт сөндіруге 9, авариялық құтқару жұмыстары жүргізуге 14, іздеу жұмыстарына 1 рет. Онда 5 адам құтқарылып, 3 адам қауіпсіз жерге көшірілді, оның ішінде 3 бала. Жол ұйымдары мен полиция қызметкерлері жолдарды жабу бойынша жедел шаралар қабылдады. Бұл шара көп жағдайда жол көлік оқиғасының санын азайтып, адам өмірін сақтап қалуға әсер етті. Тұрғындарды хабарландыру қарқынды түрде жүргізілді. Қазіргі уақытта Қарағанды облысының аумағында қолайсыз ауа райы туралы дауылды ескерту жүргізіледі. Төтенше жағдайлар департаменті ескертеді. Төмен температурада жолдардың қар басуы, көктайғақ, көрінуді шектеуді жағдайында, халыққа әсіресе түнде және ауа райы нашарлаған кезде алыс қашықтарға сапар мен жарықтар аулық болу ұсынады. Арман Қазбекұлы, Серік Тоғаев, Наталья Заяц, 5-ші арна. Екпе сырқатқа тойтарыс берудің бастамалы. Қарағанды облысында 60 жастан асқан адамдар мен медицина қызметкерлерін Pfizer препаратымен ревакцинациялау басталды. Толығырақ тілшілер қатады. Бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес коронавирустық инфекцияға қарсы ревакцинацияға рұқсат етілген. Бұл медицина қызметкерлері мен 60 жастан асқан адамдарға Comirnaty Pfizer вакцинасы қолданылады. Өйткені оларды аурудың ауыр көріністерін дамыту қаупі жоғары. Значит, Comirnaty Pfizer. Pfizer препараты 18 жасқа дейінгі жасөспірімдерді, жүкті әйелдерді, жүктіліктің 16-30 апталар аралығы, төсте баласы бар аналарды вакцинациялау үшін қолданылады. Ревакцинация үшін ол медицина қызметкерлеріне және 60 жастан асқан адамдарға қарастырылған. 20 қаңтардан кейін біз Sputnik Light препаратын басқа санаттағы адамдарға қайта вакцинациялау үшін күтеміз. Оларда таңдау бар. Американдық Pfizer препаратымен немесе отандық Қазвак вакцинасымен үшінші бустерлік екпені тіркелген жердегі емханадан алуға болады. 20 жылы ауырып қалғанбыз. Одан кейін сол 21 жылы сол апрельде Sputnik V-ні сол екеуінде алдық. Жақсы осы жерде. Қазір ревакцинацияны күткенбіз осы Pfizer келеді деп.
Енді Файзер келді, мінекі осын алып отырмыз. Екі тәулік ішінде вакцинация орталығында 60-тан астам зейнеткер үшінші рет егілді. Еске сала кетейік, вакцинация және ревакцинация коронавирустық инфекцияның алдын алудың бірден бір жолы болып табылады. Арман Қазбекұлы, Айша Үйсенбекова, Наталья Заяц, 5-ші арна. Толық жүзеге аспаған гастрольдік сапар. Ресейден біздің аймаққа арнайы келген цирк әртістерінің сапары сәтсіз аяқталды. Еліміздегі төтенше жағдайлар мен ізін шала келген карантиндік шектеулерге байланысты жоспарланған 18 қойылымның тек үшеуі ғана қойылған. Қазір цирк әртістері еліне қайтуды жоспарлап жолға қамдануда. Елдің езуі жиылмайтын Қарағанды циркінде бүгін бәрі керісінше. Ресейлік цирк әртістері жаңажылдық демалысқа арнайы дайындалған үлкен бағдарламалар көрсетуге ниетті келген. Алғашқы шеуде ойдағыдай өткенімен артынша барлығы тыйылған. Я в этом городе первый раз. Мне очень. Менің бұл қалаға алғаш рет келуім, маған қалаларыңыз қатты ұнады. Өкінішке қарай орын алған жағдайларға байланысты, біз гастролімізді аяқтауға мәжбүр болдық. Көңіл күйіміз қатты түсті, бізге бұл жер қатты ұнаған еді. Оның үстіне көрермен зор ілтипатпен қарсы алды. Алдымен елде орын алған белгілі жағдайға байланысты барлығы кейінге қалдырылған болатын. Орын алған үзілістен кейін әртістер көрерменді қуана қарсы алуға дайын еді. Бірақ облыс төтенше жағдайлар режимінің қызыл аймағынан шығып, коронавирустың қызыл аймағына өтті. Артынша ашық жобасына қатысқанына қарамастан концерт залдарының, филармониялардың, театрлар мен цирктердің қызметіне тыйым салынады деген қаулы шықты. Сәрсенбі күні ресейлік әртістер қаламыздан кетеді. Қазір реквизиттер тиелуде. Первое началось, вот когда начались беспорядки. Елдегі төтенше жағдайларға байланысты біз бағдарламамызды ұсыналмадық. Сонда да мойымай концерт күнін басқа уақытқа өзгерттік. Адамдар да келіп билеттерін өзгерте бастаған еді. Алайда бізге қаланың қызыл аймаққа кіргенін хабарлады. 15-ке тарта бағдарламамыз көрсетілмей қалды. Өкінішті, осында келу үшін қаншама еңбек жасалды. Ал енді келіп ақша таба бастағанымызда осындай жағдайлар орын алды. Бұл жолы ресейлік цирк жануарларсыз келді, және бұл шешімі өте орынды болды, дейді цирк өкілдері. Осылайша ашық алаңда да, жабық жерлерде де жаппай іс-шараларға қайтадан тыйым салынады. Сіз отбасылық және есте қалар айтулы күндерді үй ішінде ұйымдастыра алмайсыз. Ал еске алу рәсімдерін ашық жобасына қатысатын объектілерде өткізуге рұқсат етіледі, бірақ 30 адамнан аспауы тиіс. Ашық жобасына қатысқанына қарамастан түнгі клубтардың қызметі және караоке барларда әндер мен билерге тыйым салынады. Қоғамдық тамақтану объектілерінде бір үстел басында 4 адамнан артық болмауы тиіс. Кинотеатрларға ашық қосымшасымен 30% адаммен жұмыс істеуге рұқсат етіледі. Ұйымдарда вакцинаға қарамастан қызметкерлердің кемінде 70%-ын қашықтыққа ауыстыру қажет. Тіршілікті қамтамасыз ету және коммуналдық шаруашылық объектілері бұл тізімге жатпайды. Оқушылар саны 600 және одан көп қала мектептері мен аудан орталықтарының мектептері қашықтықтан оқуға көшеді. Офлайн режимінде оқуды 1-2 сыныптар жалғастыратын болады. Кезекші сыныптар 3-5 сынып оқушылары үшін ұйымдастырылады. Жоғары оқу орындары мен колледждерде оқыту аралас форматта жүргізіледі. Сауда ойын сауық орталықтары мен 100 шаршы метрден асатын азық-түлік емес сауда үйлеріне, сондай-ақ ауданы 6000 шаршы метрден асатын азық-түлік жерлеріне кіруге тек жасыл мәртебесі бар адамдарға ғана рұқсат етіледі. Бұл спорттық сауықтыру орталықтарына, фитнес орталықтарға, моншаларға, сауналарға, бассейндерге де қатысты. Вакцинация мәртебесіне қарамастан шетелден келген дердің барлығында теріс ПТР тесті болуы керек. Жандос Бақытұлы, Серік Тоғаев, Наталья Зайц, 5-ші арна. Қаңтардағы діни рәсімге тыйым салынды. Қарағандыда осымен 2-ші жыл қатарынан су айдындарында шомылушылар үшін арнайы орын даярланбайтын болды. Бұлай етудің себеп салдары мен православтық шіркеу өкілдерінің пікір пайымы турасында келесі сюжетте. Бүгін дін істері басқармасының өкілдері суға шомылу орны даярланбайтынын айтып ресми түрде мәлімдеді. Бұл COVID-19 індетінің таралу қаупіне орай шектеу шараларына байланысты. Діни қызметкерлер су қоймаларындағы суды қасиеттендірмейтінін айтты. Сондықтан православтық дін өкілдеріне 2 күн бойы шіркеулерге барып, қасиетті су алуды ұсынады. 18 қаңтар күні сағат 11-ден 20:00-ге дейін және 19 күні сағат 11-ден бастап күні бойы дұғамен тазартылған су қорын алуға мүмкіндіктері бар. Жыл сайын 19 қаңтарда православиялық мереке, крещение Господне, барлық республика бойынша мереке тойланып жатады. Биылғы жылғы енді біздің Қарағанды облысымызда жалпы осы ел бойынша эпидемиологиялық жағдайға байланысты бұқаралық ешқандай шаралар өткізілмейді. Сондықтан да биылғы жылы тазартылған суды адамдар өз қажеттілігі үшін храмдарға барып алуларына болады.
Бірақ нақтылап өтсек, крещение рәсіміне сай бұқаралық іс-шаралар өткізілмейді, және көпшілік болып суға түсуге тыйым салынды. Православтық діни пайымға сай крещение рәсімі Рождество мерекесінен кейін белгіленген күнде өткізіледі. Діни сенімдегі жұртшылықтың бойын тазартып, аязды күнде шомылу арқылы күнәдан арылту деген пайымды меңзейді. Шіркеу жарлығына сәйкес дұғамен қасиеттендірілген суды ішіп, денсаулықты нығайту, үй-жай бұйымдарын ізгілендіру қарастырылған. Бұл діни мереке күндерінде шіркеулерде құлшылық жасауға болады, бірақ бұл шаралар санитарлық талаптар негізінде ғана жасалуы шарт. Бақыт Климатова, Ирина Нинашева, Данил Заславский, 5-ші арна. Арсалар Металл Теміртау компаниясы Абай қаласындағы мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебіне демеушілік көрсетті. Талай спорт саңылағын қанаттандырған бұл спорттық ошақ енді жаңа сапалы жабдықтармен қамтылған. Жас спортшылар мен мектеп ұжымы сыйға алғысын айтып, өз қуаныштарымен бөлісті. Әлемге танымал талай былғары қолғап шеберлерін шыңдаған бокс мектебіне спорттық жабдықтар тарту етілді. Спорт мектебінің басшылығы жаттықтырушылар құрамы алғыстарын айтып, сапалы жабдықтарға қол жеткізгендеріне ризашылықтарын білдірді. ArcelorMittal компаниясына алғыс білдіреміз. Бокс залына жаттығатын шәкірттер үшін сыйға тартқан барлық заттары сапалы. Салауатты өмірді спортты қолдағандар үшін алғысымыз шексіз. Бұл залдан әлі талай чемпиондар шығатынына мен сенімдімін. Бұл мектеп еліміздің мақтанышы былғары қолғап шебері олимпиада чемпионы Серік Сәпиевтің жаттыққан залы. Осынау залда Серіктей саңлақты жаттықтырған Александр Стрельников әлі күнге дейін шәкірт баптап жаттықтырушылық етуде. Атақты бапкер де алғысын білдіріп, шәкірттер үшін жасалған сыйға разы болды. Я хотел бы выразить огромную. Осындай жабдықтарды біздің спорт залымызға сыйға тартқандар үшін біз өте қуаныштымыз. ArcelorMittal компаниясына алғысымыз шексіз. Барлық алынған жабдықтары жоғары сападағы тауарлар. Залымыздың қабырғасына шәкірттер жаттығуына қажет айна да орнатып берді. Спортқа деген жанашырлықтары үшін ArcelorMittal компаниясына табыс тілейміз. Түрлім тобы келген сәтте сыйлығын алуға келген жас боксшы да өз қуанышымен бөлісіп, жаттығу залын сағынғанын аңғартты. Осы залға жаңадан заттар әкелген біз өте қуаныштымыз, рахмет. Шектеу шаралары біткеннен кейін біз осы тренировкамызды жалғастыруға дайынбыз. Аталмыш мектептің жаттығу залы белгілі шектеулерге байланысты уақытша жабық болғандықтан жаттықтырушылар шәкірттеріне ArcelorMittal компаниясы атынан арнайы жекелей сыйлықтарын үйлеріне келіп табыстауды жөн санады. Сыйлық алған спортшылар да олардың ата-аналары да алғыстарын білдіруде. Біздің балаларымыз спорт мектебінде бокспен занимать етеді, дайындалады. Сондықтан мен спонсорлар ArcelorMittal компаниясынан көмек болып жатыр екен. Жаңа инвентарлар беріп жатыр деп естіп жатырмыз. Сондағы алғысымызды айтамыз. Осындай спортты қолдап, жасөспірімдердің үлкендік деңгейге жете беруіне тілектеспіз. Сонда көп рахмет айтамыз ArcelorMittal-ға. Осынау шағын қалада 1964 жылы спорт мектебінің негізін салған атақты жаттықтырушы Андрей Райш болатын. Сол жылдардан бері талай танымал спортшыларды тәрбиелеп, ел спортының дамуына елеулі үлес қосқан бапкер өмірінің соңғы күндеріне дейін осы залда жаттықтырушы болып еңбек еткен. Бүгінде Абай спорт мектебінің мақтанышпен айтар шәкірттері жетерлік. Осы ортадан түлеп шыққан олимпиада чемпионы Серік Сәпиевтің жеңісті жолын жалғастыра жас өрендер жаттығып жатқан спорт мектебінің өткен жылғы жетістіктері де ауыз толтырып айтарлықтай. Былтырғы жылы бұл мектепте бокстан 2 ел чемпионатының жүлдегері, жеңіл атлетикадан 3 ел чемпионы шықса, намат ММА спортынан 1 әлем чемпионы, 1 жүлдегер шыққан екен. Сонымен қатар баскетбол спортынан 4 ел чемпионы болса, дойбыдан 5 ел чемпионы шықты. Ақнұр Мұзатаева, Данил Заславский, 5-ші арна. Отанға адал қызмет етуге ант берді. Еліміздің түрлі өңірінен шақырылған 400-ден астам жас сарбаз Қазақстан Республикасы ұлттық ұланының 65-05 Қарағанды әскери бөлімінде ант қабылдады. Салтанат рәсім қалай өтті? Толығырақ тілші біліп көрді. Әскери ант қабылдау әскерге алынған әрбір азаматтың өміріндегі ең маңызды қадамдардың бірі. Әскери ант беру рәсімі қазіргі таңда әдет-ғұрыптан құқықтық нормаға айналды. Жауынгерге арналған ант әскери арнамыз, адалдық, ерлік, отанға және өз халқына, әскери борышына адалдығы турасындағы ұғымдармен тығыз байланысты. Бүгін біздің әскери бөліміміз үшін өте маңызды сәт, мерекелі күн болып есептеледі. 400-ден артық сарбаздар бүгін әскери ант қабылдайды. Біздің еліміздің Қазақстан Республикасының әр облысынан және де қалалардан келіп
бір айдың ішінде дайындық өтіп, аман есен бүгін әскери ант қабылдауы жатыр. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан ант қабылдауы барлық карантиндік талаптардың сақталуымен салтанатты түрде өтті. Әскери анттың мәтінінде тек бірнеше сөздер ғана жазылғанымен, олардың мағынасы терең және ол адамға үміт пен рух сыйлайтын жүрек тебірентерлік сөздерден тұрады. Өзінің әскери міндетін орындай отырып, әр сарбас өз өмірінің өмірбаянын, өзінің әскери өмірін парақтап жазады. Азаматтық және адамгершілік жетілу сынағын өткізеді. Және Қазақстан халқына, оның заңды түрде сайланған президентіне ақтық демін қалған. Отанды қорғаудың асыл мұраттары антта көрсетілгендіктен, әр жауынгер оны қабылдау арқылы өзіне жоғары міндеттемелер алады. Гвардияшыларға оқу және дайындық курсынан өткеннен кейін ант беруге рұқсат етіледі. Медеу Мырзатаев Жамбыл облысынан әскери борышын өтеуге келген жас сарбаз. Қызметке кіріскеніне небәрі бір жарым ай болса да, қазіргі уақытта әскери алғашқы дағдыларды меңгеріп, отан мен патриотизм ұғымының жай ғана әдемі сөздер емес екеніне сенімді. Меніңше, отан деген төрт мағыналы ұлы сөзді және ұлы мағыналы жерде ұлан байтақ елімізді қорғау әр азаматтың үлкен борышы деп санаймын. Бұл борыш менің де үлкен борышым. Мен осы ант қабылдағаныма қуанамын. Елді қорғау және осы қару ұстауға жарағанымызға, елді қорғауға деген үлкен мәртебеге ие болғанымыз үшін қуаныштымын. Барлық сарбаздар қуанышты деп ойлаймын. Ант қабылдау барлық ер жігіттердің ісі деп ойлаймын. Сарбаз салтанатты жағдайда ант сөздерін айтқан сәттен бастап, ол отанының толық қорғаушысы болып саналады. Арман Қазбекұлы, Шалқар Алтынбеков, Наталья Заяц, 5-ші арна. Қарағандылық Шахтер футбол командасы оқу жаттығу жиындары үшін Түркияға аттанды. Ал Сарыарқа хоккей клубына жаңа басты бапкер тағайындалды. Өңіріміздегі спорт әлемінің басты жаңалықтары турасында. Қарағандылық аяқ топ шеберлері маусым алды дайындықтарын бастады. Енді кеншілер бірінші ақпанға дейін бір қатар бақылау матчтарын өткізуді жоспарлауда. Қарсыластары алдағы уақытта белгілі болмақ. Онымен қоса бір қатар трансферлік ауыс-түйістер де орын алуда. Ал Сарыарқа хоккей клубының жаңа бас бапкері ретінде литвиялық маман Петерис Кудра тағайындалды. Ол маусымның соңына дейін клубпен келісімшартқа отырған. 48 жастағы бапкер бұған дейін Нижний Новгородтың Торпедо, Челябиннің Трактор және Риганың Динамо клубтарымен бірге жұмыс істеген. Қазіргі таңда қазақстандық клубтың бас бапкерінің міндетін Роман Козлов атқаруда. Онымен Сарыарқа ел чемпионатында 55 ұпаймен екінші орында келеді. Құрметті көрермен, бүгінгі күннің жаңалықтары мінекей осындай болды. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Шарайнадан шынайы ақпар күтіңіздер.